451 есепте өрнектің мәнін табыңдар деген. 354 қосылған 1239 қосылған. Бұл жерде қай сандарды қосқан ыңғайлы? Бізге мына 1231 мен 1239 пен деген 761-ді және мына 354 пен 646-ны бөлек қосып алған бізге ыңғайлы болады. Сонда 1239-ға 761-ді қосқанда бізде 2000 шығады, иә? Ал мұнда 354-ке 646-ны қосқанда 1000 шығады екен. Сонда 2000-ға 1000-ды қоссақ 3000 шығады. Келесі екіншісінде бөлшек түрінде берілген. Бұл жерде біз өзімізге ыңғайлы болу үшін бөлімдері бірдейлерді бөлек қосамыз да, кейін қараймыз не болатын. Бұл жерде 7-тен 4 пен 7-тен 3-ті қосамыз, кейін 19 пен 15 пен 19 пен 4-ті бөлек қосып аламыз. Жақшалардың ішіне бүйтіп бөлек жазуға болады. Қараңыздар, сонда бірінші бөлшекте бөлімдері бірдей, тек алымдарын ғана қосамыз. Сонда 7-тен 7 деген шығып тұр. Мына екінші бөлшекте, яғни екінші жақшадан қарайтын болсақ, амалды бұнда 19-дан 19 шығып тұр. Бұл нені білдіреді? Яғни бірдей алымында бөлімде бірдей болса, олардың мәні қысқарады деуге болады. Немесе алымын бөліміне бөлсек, мәні 1-ге тең болады. Сонда бізде 1 қосылған 1 деген шығады. Ол 1-ге 1-ді қоссақ 2 деп шығып тұр жауабы. Ары қарай 452-ші есеп бөлшектерді қысқарту керекпіз. Қысқартуды бірден осы жерден орындай беруге болады. 15 пен 7, 15 көбейтілген 7 және 30 көбейтілген 4. Қараңыздар, мұнда 15 пен 30 қысқарады. Екеуі де 15-ке бөлінеді. 15-тен 15-ке бөлсек 1, мұнда 2. 30-тен 15-ке бөлсек 2 шығады. Басқа қысқаратын сандар жоқ. Сондықтан 2 мен 4-тің көбейтіндісі 8, 7 мен 1-дің көбейтіндісі 7 болып қала береді. Екіншісі 18 көбейтілген 33-тен 15 көбейтілген 11 деген бөлшек беріліп тұр. Мұнда 11 мен 33 екеуі де 11-ге бөлінеді. Мұнда 1, мұнда 3. 18 де 15-те екеуі де 3-ке бөлінеді. Мұнда 5, мұнда 6. Басқа қысқаратын сандар жоқ. Бірдей жақта тұрған сандар қысқармайды. Көбін шатыстыратын сол. Бөлшектің алымында тұрған сандар өзара қысқармайды. Бөлімінде тұрған сандар өзара қысқармайды. Олар бір жақта тұрғандықтан олар бір-біріне көбейтіледі. 6 мен 3-ті көбейтсек ол 18, 5 пен 1-ді көбейтсек 5. Келесі үшінші есеп. 21 көбейтілген 3 көбейтілген 50 бөлімінде, алымында 7 көбейтілген 9 көбейтілген 25. 7 мен 21 қысқарады. Екеуі де 7-ге бөлінеді. Мұнда 1, мұнда 3. 9 пен 3-те екеуі де 3-ке бөлінеді. Мұнда 1, мұнда 3. 25 пен 50 екеуі де 25-ке бөлінеді. Мұнда 1, мұнда 2. Сонда алымында 1 көбейтілген 3 көбейтілген 1. Бұл бізде 3 болады. Тағы қысқарады екен жерде. Жақсы. Мұнда 3 көбейтілген 2 деп жаза тұрайыншы әзірге. Мына 3 пен мына 3 қысқарып кетеді екен. Сонда бізде 2-ден 1 деп шығады. Негізі мына жерден 1-ден 3 пен 3-ті көргенде қысқартып жіберу керекпіз. Олай да болады, немесе былай да жазып қысқарту болады. Әйтеуір түбінде қысқартылған түрде жазсаңыздар болды. Қай жерде қысқартсаңыздар да. Ары қарай 69 көбейтілген 8 көбейтілген 26, алымында 16 көбейтілген 13 көбейтілген 23. 69 пен 23 екеуі қысқарады. Себебі 69 23-ке бөлінеді. 23-те 23-ке бөлінеді 1, мұнда 3 болады. 16 мен 8 екеуі де 8-ге бөлінеді. Мұнда 2 болады, мұнда 1 болады. 13 пен 26-да екеуі де 13-ке бөлінеді. Мұнда 2 болады. Мына 2 мен мына жерде 2 қысқарып кетеді. Сонда алымында уже барлығы қысқарып кетті, тек бір ғана қалды. Бөлімінде 3-ке 1-лерді көбейтсек, ол 3 шығады. Сонда 3-тен 1 болады жауабы. Бесінші есеп. Балалар қысқарту орындау үшін араларына орын тастау керек. Себебі қазір қысқарту кезінде сандар үстіне жазылу керек. Сондықтан соны ескеріңіздер, дәптерге жазғанда ара қашықтықтарын орын салу керек. Әйтпесе қысқарту кезінде сандарыңыз сыймай қалады. Мына жерден байқап тұрғандай 29 пен 58 қысқарады. Екеуі де 29-ға бөлінеді. Мұнда 1, мұнда 2 болады. 20 мен 5 қысқаратын бірден байқаймыз. Екеуі де 5-ке бөлеміз. Сонда мұнда 4, мұнда 1 қалады. 13 пен 52 екеуі де 13-ке бөлінеді. 13-тен 13-ке бөлсеңіздер 1, 52 13-ке бөлсек 4. Болды, алымында уже бірден басқа сан қалған жоқ. Сол бірдің өзін қалдырамыз да, бөлімін 4-ті 4-ке мына араларында көбейту алмалы. Және 2-ке көбейтеміз. Бізде 32 шығады. 32-ден 1 сонда. 6-шы есеп. 111 көбейтілген 42 көбейтілген 100. Алымында 37 көбейтілген 39 көбейтілген 75. Енді қараймыз.
37-ні 3-ге көбейтсек, так, 111 болып тұр да. Мына жерде 37-37-ге де бөлінеді, және 111-де 37-ге бөлінеді, мұнда 3 болады. Так, енді 100 пен 75-ті қараңыздар, бұл жерде 2-де 25-ге бөлінеді, мұнда 4 болады, мұнда 3 болады. Мына 3 пен мына 3-ті бірден қысқартып жіберуімізге болады. 39 пен 42 қандай санға бөлінеді? 13-ге бөлінеді, иә. Мұнда 3 болады, мұнда 4 болады. Так, сонда алымында бізде 1 көбейтілген 3 көбейтілген 1, яғни 3 саны, бөлімінде 1 көбейтілген 4 көбейтілген 4 деген сандар, яғни 16 шығады. Сонда 16-тан 3 шығады екен. 453-ші есепте мына бөлшектерді аралас сан түрінде жазу керек. Яғни аралас сан түрінде жазу үшін біз алымын бірінші бөлеміз бөліміне. Оны қалай бөлеміз? Бөлшектеп кәдімгідей бөлулерімізге болады. Бүйтіп 783-ті 25-ге бөлгенде нешеден келеді, соны есептейміз. Так, бізде 3 болады. 78-ді бірінші 25-ге бөлсек, азайтылған 75. Так, мұнда 78-ден 75-ті азайтсақ 33, бірден келеді. 25-ті азайтамыз, сонда 8 қалып қояды екен. Оны біз қалай жазамыз? 31 бүтін дейміз. 25 бөлімінде қала береді. Бізде 8 қалып қойды, мына жерде қалдық. Соны алымына жазасыздар мына жерге. Келесі екінші есеп. Екінші есепте 17-ден 144 дейді. Бұны да кәдімгідей бөлеміз. 144-ті 17-ге бөлеміз. Нешеден келеді, соны табайық. Бізде 8-ден келеді. 8-ден келеді, сонда 136 болады. 144-тен 136-ны алсақ, ол 8. Сонда бізде 8 қалып қойды. Мынау бізде қалдық. Сонда қараңыздар, 17-ге бөлгенде 8 шықты. Бөлімінде 17-ні қалдырамыз, және 8 қалдықты алымына жазып қоямыз. Үшінші есепте 33-тен 1000. Бұны есептеу үшін кәдімгі бағандап 1000 деген санды 33-ге бөлеміз. Әзірге 100-ден қараймыз. 100-ді 33-ге бөлсек 3-ден келеді, иә. 99. 100-ден 99 айтсақ, ол 1. Мына 0-ді түсіреміз. Әрі қарай 10-ды 33-ге бөлетін болсақ, ол 0-ден келеді. Және 10-нан 0-ді азайтып тастайтын болсақ, бізде 10 қалдық қалады екен. Сонда бізде шығады 30 бүтін 33-тен 10 қалдық. Яғни 30 бүтін 33-тен 10 деген аралас сан пайда болады. 454-ші есепте енді керісінше аралас сандарды бұрыс бөлшек түрінде жазу керек. Ол үшін 41-ді 3-ге көбейтіп, және оған 15-ті қосуымыз керек. Оны да кәдімгідей бағандап есептесеңіздер болады. 41-ді 3-ге көбейтетін болсақ, ол 123. Сол 123-ге 15-ті қосып жібереміз. Сонда 138 шығады екен. Сонда алымы 138, бөлімі 41 түрінде қала береді. 41-ден 138. Әрі қарай 11 бүтін 37-тен 9 деген аралас санды бұрыс бөлшек түрінде жазуымыз керек. Ол үшін 37 мен 11-ді көбейтіп аламыз керек. Төрт жүз жеті шығады екен, оған 9-ды қосамыз. Алымындағы санды. Бір ойда 416. Сонда 37-ден 416 шығады. Соңғысы 100 бүтін 19-дан 1 дегенді, яғни 19-ды бірінші 100-ге көбейтеміз. 1900-де 1900-ге 1-ді қоссақ, 1901 болады.